Бүгін қуғын сүргін құрбандарын еске алу күні. Бейбітшілік бесігін тербеткен шымкенттіктер ұрпақ дәуірінде солақай саясат, содыр басшы кесірінен ашаршылық, қуғын сүргін құрбаны болған бабалар рухын еске алды. Тарихты білмей, келешекке бағдар жасай алмаймыз деген ұрпақ қасірет мемориалына жиналып, қазақ тарихындағы ең қаралы кезең шындығын айтты. Өсер ел тарихын таспен жазады. Қасірет мемориалына жиналған қарағұрым халық қайсар рухты ел ерлерін еске алуға келді. Әр қолда бір десте гүл, жазықсыз жапа шеккен бабаларға алғыстай. 1937-1938 жылдары Қазақ даласында 113 мың адам қуғындалып, оның 25 мыңдайы атылған. Конституция бойынша ең басты қазына ол біздің адамның өмірі, адамның құқы және еркіндігі. Сол қағидаларды біз әрқашан қолдануымыз керек, әрқашан ұстануымыз керек. Сонымен қатар, мен бүгін сіздермен өзім пікіріммен бөліскім келіп отыр. Әрқашан тек қана өткен заманды ойламай, келешекті ойлауымыз керек. Біз бүгін қалай өмір сүріп отырмыз, келешекте қалай өмір сүреміз, соны ойлау керек. Жылдар жылжыған сайын деректер де жаңаруда. Оқыған үшін оққа ұшып, білген үшін жазалау лагерлеріне айдалған арыстарымыздың қатары күн санап толығып отыр. Салтанатты жиында көпшілік жазықсыздар рухын бір минут үнсіздікпен еске алды. Бабалар кешкен қайғылы сәттерді сомдады. Бала, бір ықтап тұрса, ертең екеуміздің де қарнымыз тоя. Әкең қайда жүр екен? Тамаға келуші. Қайда кетті өзі? Нәубетті жылдары біздің аймақтың 7000 оғланы кісенге алынып, 2,5 мыңы ату жазасына кесілген. Бір әулеттің бүкіл ұрпағы қуғындалған оқиғаларда кездеседі. Сондай репрессияға ұшыраған отбасылардың бірі Тәжімұхановтар. Сол азаматтар шовинистік, ұлтшылдық, антисоциалистік элементтері деп аталды. Осылардың бәрі дұрыс болмады. Себебі бұл тек қана ұлттың қаймағы болды. Жиында сол дәуір зұлматын бүгінгі жас ұрпақ біліп жүрсін деген ниетпен сахналандырылған қойылымдар көрсетілді. Аспаннан күн сөнгенше алаштың рухы өлмейді. Ақтық демі үзілгенше осы сөзбен үміт отын маздатқан бабалар рухына бүгінгі ұрпағы құран бағыштады. Өткенге салауат айтты. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.